Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне, Желтоқсан көтерілісінің 37 жыл мерекесіне орай «Тәуелсіз елім, кең байтақ жерім» атты челленджді Түрксіб ауданы номері 118 Бөбекжай балабақшасының тәрбиешісі Дана Әбдінәбиқызы бастайды. Тәуелсіздік үшін тігіп бастарын, желтоқсанда шықталанға жастарың, әр ұрпақтың құрбандары жетерлік, дербестікке кім сұрамақ басқа құн. Челленджді өз тобымның ата-аналарына жолдаймын. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне арналған Дана Әбдінәбиқызының челленджін қабыл алдым. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын еліміздің керегесі. Тату тәтті болып халқым әрқашан, кетпесін туған жердің берекесі. Челленджді келесі ата-ана Әсел ханымға жолдаймын. Мен челленджді қабылдадым. Болмасам да сол кезде мен сеземін жүректе намыс оты сөнбегенін. Ызғарына аяздың төзгендерін, бұл күннің оңайлықпен келмегенін. Ары қарай челленджді балаларға жолдадым. Емдеп соғады жүрегім, жемдеп соғады жүрегім, 30 жылдығы мендігі құтты болсын да елім. Тәуелсіздік татуы сәніміздің, тәуелсіздіктің маңдайдағы бағым бұл, тәуелсіздіктің сыбағасы халқының.